бүгін түс ауа талғар қаласының әкімі бақыт күрішбеков қызметінен босатылды оған қоса оның орынбасары матан сағындық та жұмысынан айырылған шенеуніктер өз міндеттерін тиісінше орындамаған үшін қызметінен қуылды делінген талғар әкімдігінің сайтына шыққан бұйрықта сондай ақ құжатта әкімдіктің басқа да қызметкерлеріне қатысты қазір тексеріс жүргізіліп жатқаны айтылады аудан әкімі аппаратының басшысы асылан қасымбековтың да қызметінен босатылғаны туралы бұйрық жарияланды ал талғар ауданының әкімі таңат айдарбеков пен оның әлеуметтік салаға жауапты орынбасары айбек бидаев облыс басшысынан сөгіс алды олар сеніп тапсырылған аумақтағы бақылауды әлсіреткен үшін жазаланды